Шығыс Қазақстан облысында да 2160 ерекше қажеттілігі бар жанға қолайлы жағдай жасалды. Үйден дауыс берем дегендердің бәріне арнайы жәшік жеткізілді. Ал жүріп тұруы қиын болса да, учаскеге келемін деушілер үшін инватакси қызмет көрсетті. Ильяс Маляковтың көзі нашар көреді. Десе де, кезінде өз оқыған мектепте ашылған учаскеге келіп дауыс берді. Айтуынша, ешқандай кедергі болмаған. Арбаға таңылғандар үшін де, көзі көрмейтін адамдар үшін де қажетті жабдықтар қойылып, толық мүмкіндік қарастырылды. Жалпы облыста 33 учаскеде Брайль шрифті берілсе, 117 учаскеде суда ордармашы маман қызмет көрсетті. Все больше и больше появляется компенсаторных средств. Мониторда жазулар ірі, толық ақпарат алуға мүмкіндік бар. Трафарет немесе Брайл шрифтін қолдануға болады. Кабинка ішінде лупа да болды. Сондықтан ел қатарлы дауыс беріп шықтым.